Мы пережили блокаду 2010 года, когда были жертвы человеческие. Еще раз повторяю. Мы пережили энергоблокаду 2014 года. Мы переживем и эту блокаду. Тұрақты даму жөніндегі ұлттық кеңес отырысында Атамбаев қазақ-қырғыз шекарасындағы ахуалды реттеуге байланысты Қазақстан билігімен әрекетсіз отырған Еуразия экономикалық одақ комиссиясы одақ атына ауыр зардап тигізіп жатыр. Бұдан соң ешқандай келісімі орындалмайтын, тек қағаз жүзіндегі одаққа өзге елдер қалай кіргісі келеді деген. Никто нам не должен навязывать, как нам жить, какой дорогой идти, кого нам избирать своим президентом. Никто. И просить прощения должен не Атамбаев, а те, кто нагло лезет во внутренние дела Кыргызстана. Те, кто хочет навязать нам свои правила, свои законы, свою коррупцию. Те, кто хочет посадить свою шестерку в кресло президента Кыргызстана. Да, их шестерка сядет, но не в кресло президента, на нары сядет, на нары. Жиында қырғыз президенті шекарадағы жағдайға байланысты өзге елдерден ажырап қалдық. Қазақстан басшысының өзім білімдігінен блокадаға түстік деген. Атамбаевтың бұл сөзіне орай Қазақстан парламенті мәжілісінің депутаттары шекарадағы тексерістерді блокада деуге келмейді, бірақ орынды шара дейді. Я думаю, что руководителям Киргизии надо понимать, что она не великая страна. У них там около 3,5 миллионов населения. Им экономику свою сравнивать с Казахстаном просто не резон. Кыргызстан деген бул биздин экономикалык мүддөмүзгө, өзүбүздүн улуттук мүддөмүзгө үлкен бир кауп-катер жасап отур. Алар өздөр чыгармайтын товарларды Кытайдан алып келип, сосын реэкспорт жолу менен бизге тасып жүр. Ол дурус эмес. Мен ойлойм, Казахстан тарапынан колдонуп жаткан чаралар дурус. Жалпы эгерде олар товарларын немесе өнімдерін Қазақстанға басқа мемлекеттерге сатам десе, онда олар халықаралық шарттарға сәйкес келу керек және мына заңдарға сәйкес келу керек. Қазақстан Қырғызстанмен шекаралас бекеттерде жолаушыларды тексеруді 10 қазаннан бастап күшейткен. Бұл шаралар Қырғыз президенті Алмазбек Атамбаевтың 7 қазан күні Қазақстан билігін Қырғызстанның ішкі істеріне араласты деп сынаған сөзінен кейін болған. Атамбаев осы мағынадағы пікірін 15 қазанда президент сайлауы күнінде де қайталаған. Нұрбек Субхан, Азамат Жанқатов, Азат Ньюс. Қазір армия күшті.